Семей ядролық полигонында 461 жерүсті және жерасты ядролық жарылыстары жасалған. Ел мен жердің тоз-тозын шығарған жарылыстан Семей қаласының радиациялық аймағында тұрған 500 адам зардап шекті. Семей полигоны КСРО ядролық сынақ полигондарының бірі, аса маңызды стратегиялық объектісі болды. КСРО заманында Қазақстан аумағында атом бомбалары сынақтан өтті. Ол үшін арнайы 18 миллион гектар жер бөлініп, Семей ядролық полигон ашылды. Бастапқысында адамдарға, жануарларға, табиғатқа тікелей зардабын тигізетін ашық сынақтар жасалды. Отан соғысынан кейінгі біздің көңіліміз Коммунистік партия, Совет үкіметі, ең халықтық үкімет, ол барлық істейтін ісін, ғылыми жаңалықтарын халық үшін жасайды деп сендік. Ал полигонның ол кездегі жарылыстың адам өміріне қаншалықты қауіпті екенін ешкім насихаттаған жоқ, айтқан жоқ. Біз қара қалып күлгеніміз жоқ. Қуандық. Совет одағының ғылымы, техникасы осынша өсті, осындай күрделі ғылыми жаңалық ашты. Бұл енді дүние жүзінде біз мемлекетке қарайтын ешкім болмайды, мынандай қару болса деген ниет болды. Сондықтан алғашқы жарылысты біз қуанышпен жүгірдік. Бұл кезде баламыз ғой, жүгірдік, сол жарылысты көреміз деп тырыстық. Көрмеңдер деген насихат болды, бірақ оны онша мән бергеніміз жоқ қой. Кеңес үкіметінің алып қаруы біздің елде сыналып жатыр деген әуеліде мақтаныш сезімі де болған. Ауыр жарылыстардың барлығын халықтың көзі көрді. Нақтылыққа сүйенсек, ядролық полигон ауқымды ғылыми жаңалық болғаны сөзсіз. Жарылыстың зардабы елге ғана емес, жерге де тиді. Жер қыртысын төмендетіп, атом сынақ алаңы орналасқан аймақты шөлейтке айналдырды. Бұл енді ғылыми үлкен жаңалық. Мұны халық шаруашылығына дұрыстап пайдаланса сөз жоқ. Елдің экономикасын, әлеуметтік жағдайын, ғылымды, техниканы дамытуға үлкен әсері болатынын түсінікті. Табиғатты өзгертіп жіберді. Жер астының суын төмендетіп жіберді. Сол табиғатқа еткен әсері жаманшылық жақтан, құрғақшылық болды. Жер табиғат азды. Табиғат азғаннан кейін мал азат, мал азғаннан кейін адам азат. Мұның бәрін біз жаңа-жаңа біліп, жаңа оқып жатырмыз. Молдабек ақсақалдың айтуынша, жарылыстан кейін халық арасында екі ұдай пікір қалыптасқан. Социалистік қоғам мен коммунистік партияға қалтқысыз сенетін қарапайым халық өкіметке сенуден қалды дейді. Халықтың психологиясына үлкен әсер етті. Адамдар жаңағы бұрын мемлекетке, өкіметке, партияға қалтқысыз сенетін мысалы. Ол не айтса, не істесе де халық үшін істеп жатыр. Социалистік қоғам деген ол ең халықшыл қоғам. Коммунистік партия деген ең бір әділ партия деген ниет түсінік болатұғын. Қария ұлттың болашағына, ұрпақтың ертеңіне алаңдаушылық білдірді. Әлем елдерін даналығымен мойындатқан қарөлең аспандағы әдебиеттің майталманы Хәкім Абай туған қасиетті өлкенің қанын, яғни генофондын бұзды дейді. Ұрпағымызға, халқымызға, отанымызға әрқашанда алаңдаған көңілмен қараймыз. Сондықтан полигонның жабылған күнінде оның мысалы біздің мемлекетте осы әсіресе қазақтың мынау ең қаймағы Абай, Шәкер, Мұхтар, Қаныш Сәтбаев анау ең бір керемет адамдар туып өскен жердің генофонын бұзды. Енді сонда ұрпақ туған ма, тумай ма? Жаңағы реакцияға ұшыраған ұрпақ қандай болып туады? Кейінгі туған ұрпақтарды көргенде жәрең ұшады. Біреуінің көзі жоқ, біреуінің бармағы бәленбай, біреуінің аяғы желкесінен шығып тұр. Неше түрлі көрдік қой. Сутегі жарылғыш бомбасын санамақ болғанда қазіргі Абай ауданының халқы уақытша көшіріледі. Дүмпудің әсері қуатты болатынын білген зерттеушілер сынақ ретінде санаулы адамдар мен малдарды ауылда қалдырады. Олардың жағдайы жайлы шежіреші қарт былай дейді. Абыралының адамдарын көшірді. Бір 120 километр жерге апарып қайтадан алып келді. Сонда қайтадан келген уақытта көрдік, мысықтар ауылда қалған мысық қой. Тауық
жүндер түсіп қойған. И бір сиырлар бір жақ қабырғасы түгел жалаңаштанып қойған. Оны біз сондықтық қой мына сонда кетелді нәрсе екен. Тіпті Абай ауданынан, Абырал ауданынан 40 адамнан адамдар қалдырған. Әдейі эксперимент есебінде қой. Сол адамнан бүгін бір адам жоқ. Взрыв выбросил из недр земли более 10 миллионов кубометров грунта. Жоғарыда аталған Семей сынақ полигоны кезінде пайда болған атом көлік қараусыз жатыр. 1965 жылы өндірістік мақсатта деген желеумен жасалған жарылыстың нәтижесінде Шаған өзенінің бойында жасанды көл пайда болған. Ғалымдар онда түрлі тәжірибелер жүргізіп, жарылыс болған жер мен суды зерттеген. Полигон жабылғаннан кейін уланған қауіпті аймақ ашық-шашық қалып қойған. Атом көлі мемлекет қарамағында болмағаннан кейін аумағына кез келген адам емін-еркін кіріп жүре береді. Тіпті жергілікті халық үнемі балық аулап демалатын орынға айналдырған. Мұнда қармақ салып жүргеніме 4-5 жылдан асты дейді жергілікті балықшы. 70 лет как взорвали, говорю, всё. Жылдар бойы жарылыс жасады ғой. Барлық жер уланған. Мына жер қауіпті деген бос сөз. Балығы дәмді бұл көлдің. Ауру боласын деген өтірік деп ойлаймын. Кешке жақын мұнда адам көп келгенде тұратын орын таппай қаласын. Көпшіліктің айтуынша уланған балық тіпті еш бөгетсіз сатылып та жатқан көрінеді. Ал сынақ полигон аумағында жылдар бойы зерттеп жүрген ұлттық ядролық орталық ғалымдары көл мен оның маңы түгел уланған деп отыр. Настоящее время это одно из опасений. Қазіргі кезде көлдің аумағы қараусыз жатқандығы үлкен қателік. Ол жер шынымен зиянды. Жарылыстан пайда болған үйінділердің барлығында радиация бар. Атом көл бізге қарайтын территория емес. Ұлттық ядролық орталық сондықтан ол жерге шектеулер қоя алмайды. Жарылыстың дүмпуі алыс шақырымдардан Семей қаласына да сезіліп тұрды. Қарапайым халыққа бұл жай ғана әскери жаттығулар деген түсіндірме жүргізген сайқал саясат өкілдері. Семей ядролық полигонын жабуға атсалысқан қоғам белсендісін тыңдадық. Для меня история полигона начинается загадочного города Семипалатинск 27. Мен үшін полигонның тарихы Семейдің жұмбақ қаласынан басталады. 21 жастамын. Бізге онда не болып жатқаны әрқашан қызықты болды. Өйткені тұрмыстық әңгімелер бойынша онда ғалымдар, мәскеуліктер тұрады деп болжалды. Және оларды көруге мүмкіндік болған жоқ. Бізді әрдайым осындай сұрақ мазалады. Екінші жағынан, біз сол кезде Семейде тұрдық. Жексенбі міндетті түрде діріл болды. Біздің қаламыздың үйлерінде сезілді. Көрші аумақтарды да бұл мәселе бір жағынан алаңдатты. Екінші жағынан, біз бұл жай ғана әскери жаттығулар екенін білдік. Және солай түсіндірген еді. Бұл жарылысты тоқтату мақсатында 1989 жылдың ақпанында Семейдегі атом полигонын жабу үшін күресті бастауға ұйғарған Невада Семей қозғалысының алғашқы митингісі өткізілді. Оны басқарған белгілі қоғам қайраткері ақын Олжас Сүлейменов. Сол жылдың 6 тамызында Семей облысының Қарауыл ауылында ядролық қаруды сынауға мораторий жариялау жөнінде ұсынысты КСРО және АQSh президенттеріне үндеу жариялады. Ол хатта «Сайын даламыз ядролық жарылыстардан қалтырап бітті. Сондықтан ары қарай үнсіз қалу мүмкін емес. 40 жыл ішінде бұл арада мыңдаған хиросималар жарылды. Біз келешекті қауіппен күтудеміз» делінген. Само руководство Казахстана в то время поддержало вот такую позицию. Қазақстан басшылығы осындай ұстанымды қолдап, Олжас Сүлейменовтің бастамасымен халықтық қозғалысты құрып, Невада Семей атты қозғалыс жинақталды. Алғашқы белсенділер пайда болды. Және де біраз уақыттан кейін біз қала маңындағы алғашқы ұйымдардың бірі болдық. Бұл бейбітшілікті қорғау комитеті және кеңестік бейбітшілік қоры. Сол кезде советтік әлем деп аталатын еді. Содан кейін ол бейбітшілік қорларын ассоциациялауға шоғырландырылды. Оны сол кездегі Анатолий Карпов енгізген еді. Бірақ олардың бағынушылығы Мәскеуге қарады. Дегенмен бұл адамдар да Невада қозғалысын қолдады және бұл қозғалысты қолдай отырып, реабилитация мәселелерімен айналысу керек дегенді де өздер айтты. Полигонның зиянды реакциясы сынақ болған аумақтармен қатар оған жақын орналасқан өңірдің аң-құсы мен жан-жануары сондай-ақ қала берді адам бойындағы аурушаңдықты көбейтті. Денсаулыққа аса ауыр зардап тигізетін сынақты тоқтатып, полигонды жабу үшін сол кездегі белсенділер шеруге шыққан. И вот тогда мы садились в автобусы, ехали к этой колючей проволоке, которая... Автобустарға отырып, осы тікенді сымға бардық. Ол кезде Курчатов жабылды.
Плакаттар мен биз бул полигонду жабу керек деп урандадык. Карсы болдук. Сол кезде дал дозалар тууралуу накт акпарат болгон жок. Биз типте семейдин канчалыкты бос экенин билмедик. Ол жерде не болуп жатканынан бейхабар эдик. Бирок адамдар ауырып, аурушаңдык көбөйдү. Бул козголос халыктык козголоска айналды. Бул процесске белсенди катышкан адамдар Вячеслав Кобрин акын, Николай Кузнецов, Николай Исаев. Әрине бул адамдар өте жақсы белсенділік танытты. Өз пікірлерін білдірді. Мысалы, Вячеслав Кобрин плакатпен алаңға шықты. Мен полигонға қарсымын деген ұран салды. Сол кезде толқынысты оқиға болды. Бұл адам сыйлауға тұрарлық. Содан кейін мұндай қозғалыстар сөзсіз жиі болды. Шығыс Қазақстан облысы тұрғындарын толғантатын мәселе ядролық полигоннан зардап шеккен жандарға үкімет тарапынан қандай жеңілдіктері бар? Мәселелер толық шешіліп жатқаны рас па деген сауалға көз жүгірттік. Қоғам қайраткері ғалым жерлесіміз Ғарифолла есім семей ядролық полигоннан зардап шеккендерді әлеуметтік қолдау мәселесіне көңілі толмайтынын жеткізді. Семейдің полигоны бұл ауыр қасірет болды. Халықтың басына түскен нәубет болды. Енді сол қасіретті қасірет емеске қалыпты күнге айналдыру мәселесі біздің елімізде толық шешілген жоқ. Құқықтық жағынан да, мемлекетке қатысты жағынан да, басқа жағынан да шешілген жоқ. Әлі де сол семей полигоны зардаптарын көрген адамдар тиісті өздеріне қатысты үкіметтің берілетін көмекті алып отырған жоқ. Әлі алып отырған жоқ. Сол мәселе олай айтылады, бұлай айтылады. Мысалы, мен өзім осы семей полигонының зардабын көрген адаммын. Кішкентай кезімізден бізді көрпенің астына жауып қойып, ана атып жатты ғой, көріп отырдық сонда. Енді соған қатысты заң бойынша берілетін жеңілдіктер бар, орындалмайды. Заң бойынша берілетін бір нәрселер бар, орындалмайды. Қосымша дәрі-дәрмек берілмейді. Қосымша емханалар жұмыс істеп тұрған жоқ. Сондықтан бұл мәселе ауыр мәселе. Полигонның зардабын әлі де біздің қазақ халқы шегіп жатыр. Бұл мәселе шешімін тапсын деген мақсатта халықтың шағымын депутаттарға жеткіздік. Семей халқының расында зардап шеккен жауапты сала өкілдері растап отыр. Ядролық зерттеу жұмыстары қарастырылатынын айтты. Семейліктердің осы шығыс Қазақстанның туын толғандататын ол семей полигонына байланысты ол жұмыс көп жұмыс атқарылып жатыр. Бізде ана Рашидин Застани комитеті бар, нақты ұсыныстар түгелі берілді. Екі жылдың ішінде әлеуметтік министрлігі, еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі екі жыл ішінде мынандай ғылыми зерттеулер түгелін өткізді. Енді Құдай қаласа сол заңда келіп түседі. Оны біз енді байланыста болып сол мәселені қарастырып жатырмыз. Жердің үстіңгі қабатын бомбаның дүмпуі әжімге айналдырған еді. Сынақ орныққанға дейін сай саладан жарыса ағатын жылға мен бұлақтар жарылыстың екпінінен кейін көздің жасындай жылап ағатын болды. Бала жасында қоғам құйтырқылығын сезбеген жазушы қарт көзбен көргенін баяндап берді. Біз жауып қояды баламыз. А сен жапқан сайын оны ашып қарайсың, оны грибок болып, саңырауқұлақ болып шығады. Басында бізді сөйтіп үйден шығарып жауып қойып жүрді. Кегізбен бірдемен. Одан кейін оны қойды. Жарылып жатады. Біз ана мектепте оқимыз, ол кезде мектепте от шығады ғой. Анау жарылған кезде күл ішінен мектептің ішін қоп қара күл қылып жібереді. Бетіміз айғыз-айғыз сөйтіп жүреміз. Солай болды бұл. Соң біраз ісін оны елеген жоқ. Мынау Жақсылық деген азаматтың кітабы бар, Сыны окаянлық деген. Сонда керемет сөздер айтылады. Анау бәрі кеткен кезде сол жерде енді көркем шығарма ғой, сол жерде адамдар, балалар қалып қойған. Сол балалар бала емес, басқа емес, бірдеме айтып жүр. Сондай нәрсе. Сонда ана бір бала айтады ғой екіншісіне, мынау мама деген бұл бомба ма дейді. Мама деген бомба ма дейді, сондай түсініктер болған. Ескіліктің таным түсінігін өзгерткен зұлмат жылдардың бұл тек ақпары ғана. Ақын Олжас Сүлейменовтің бастамасымен құрылған Невада Семей қозғалысына елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен Жас Қазақстан мемлекетінде 1991 жылдың 29 тамызында Семей ядролық полигоны жұмысын тоқтатты.